Міне, кеше зарплатамды алып, кредитімді жауып жатырмын. Қандай керемет, иә? Міне, қараңыздар, қыздар. Назерке кеше 202 мың теңге табыс тапты. Бүгін кредитін жауып жатыр. Еще бүгін 90 мың теңгеге сертификатқа тегін зат алды. Вот. Үйде Міне, қараңыздар, 40 мың теңге бір жаптым. Одан кейін обналичка жасап, 5 мың теңге жаптым, 8 мың теңге жаптым, 19 мың теңге, 24 мың теңге, қаншама кредитін жаптым бүгін. Ежемесячный платежім совсем азайып қалды ғой. Күшті. Келіңіздер, осылай кредиттеріңізден құтыласыздар. Міне, біздің жұмыс осындай. Осылай әдемі гүл алып, выступать етіп, өстіп жүріп, рахаттанып жүріп миллион табуға болады, қыздар. Ешак болып жұмыс жасамай ақ.